Осыдан бір жарым жыл бұрын Рана Омарова мен Дильнас Ахмадиева продюсерлікті қолға алған еді. Олар бірігіп Зене аты топты жарқа шығарған болатын. Алайда бейнебаян түсірмек болған кезде топтағы қыздармен түрлі келіспеушіліктер орын алып тарап кеткен екен. Алайда ескі қармандарын қос әнші қайта қолға алды. Күні бүгін аталмыш тобымен Рана инстаграмдағы парақшасы арқылы таныстырды. Алайда әзірге топтың қоржында жеке әндері жоқ екен. Жуырда толықтай дайын болған кезде ел назарына ұсынамыз дейді продюсер Рано. Оның ауылы алыс емес, сондықтан ГКУ арнасы қосулы болсын.